Қорғанда қазақ мәдениетін таныстырған жастар. Тамыздың 22-сі мен 27-сі аралығында өңіріміздің белсенді ұл-қыздары Ресейде өткен форумға қатысып қайтты. Шара барысында солтүстік қазақстандықтар халқымыздың салт-дәстүрі мен әдет-ғұрпын көрсетті. Шекара асқандардың бірі Дияр Сұлтан. Ол 5 күн ішінде өзіне жаңа достар тауып, рухани азық жинап қайтты. Біздің қызықты олар спикерлер болды. Бізге әртүрлі курстар болды. Біз тамақ дайындадық. Ұлттық орыс ойыншықтарын жасадық, және өте көп қызықты балалар болды. Біз бірінші күні біз келдік те таныстық. Сосын бірінші күнің кешке біздің ұлттық әндерін, тамақтағамын, және біздің ұлттық аспаптарында ойнадық, билер көрсеттік. Форумда солтүстік қазақстандық делегациядан бөлек татар, орыс, башқұрт ұлттарының өкілдері болған. Сол себепті Айлана Болатова бұл шараға қатысуға бірден ниет танытыпты. Форумда өзге ұлттардың мәдениетін тануға, тілін үйренуге құмар. Қазіргі таңда ол қазақ, орыс, ағылшын және қытай тілдерін біледі. Өте қуаныштымын. Себебі осы форум бізге жаңа достарды берді. Біз көптеген ұлттардың мәдениетін үйрендік, және салт-дәстүрлерді білдік. Мен тілдерді жақсы білемін. Сондықтан осы форумға баруға маған пайдалы болды. Және басқа ұлттармен сөйлесуге оңай болды. Жалпы Қорғанда өткен форумға Мамлют, Аққайын, Қызылжар аудандары мен облыс орталығынан 14 жас барыпты. Шекаралас елдегі бұл шараға жерлестеріміз бірнеше жылдан бері қатысып жүр. Алдияр Айтбаев, Александр Янсен, МТРК.